Алматы облысында 16 жастағы бойжеткен ұшты келі жоғалып кетті. Жақындарының айтуынша айқымыз Қуатбек балмұзда қаламын деп дүкенге кеткен. Іздеу жұмыстарының жүргізіліп жатқанына осымен 5-ші күн. Ешқандай хабар ошар жоқ. Бесте кетті, 6-15 минут қағанда көкесіне жазыпты пацаттан. Көке маған жаңағы нелер ақша салмышы 900 теңге мен сізге үйге мамама сізге мороженое алам деп. Көкес 900 теңге салған. Енді звондап 900 теңге түстім деп звондағанда телефон өшулі. Айкүміз Қуатбек ізім-ғайым жоқ болғаннан кейін оның жақындары қыздарының әлеуметтік желіде Өзбекстан азаматымен танысқанын білген. Жігіт 1998 жылғы. Ең зор ақысы алғашында бейтаныс ер адамның есімін өзгертіп айтқан. Бойжеткеннің жақындары оны басты күдікті ретінде қарастырып отыр. Мен сұрадым, аты жөні кім мына жігіт дегенде ер болады деп айтты. Ал данныйын сұрастырғанда Еділхан деп шықты. Өзбекстанның азаматы осы жаққа келген. Осы жерде жұмыс істеп осыңызбен танысып тұр ғой телефон арқылы. Айкүміз керек жарағын алу үшін дәл осы дүкенге келген. Бойжеткеннің ата-анасы сатушыларға күдіктінің суретінде көрсетіпті. Бірақ олар бұндай жігітті кездестірмедік дейді. Айкүміз кірдік, магазинге кіріп, бір зат алды, бірақ ойында қалған жоқ. Шығып кетті, мен жерде тұрып, телефонмен сөйлескенін көрдім. Телефонмен неге сөйлескенін естігенсің? Естіген жоқ, мен потому что ішінде адамдар болды, жіберіп отырдым. Ол мен жерде тұрды. Алматы облысының полиция департаменті атамыр жағдайға қатысты пікір білдірді. Кәнел жасқа толмаған қыз баланы іздеу бойынша арнайы топ құрылды. Полиция жоғалған баланың жақындары мен таныстарына сауалнама жүргізіп, оның жүрген маршруттары, такси жүргізушілері және басқа да куәгерлері анықталып, олардан да сұрау алынды. Өңірлік полиция бөлімшелеріне бағдарлар жолданды. Жоғалған адамның орналасқан жерін тезірек анықтауға және оны үйіне қайтаруға бағытталған барлық қажетті жедел іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Айкүміз Қуатбектің ата-анасының күні күлкісіз, түні ұйқысыз өтіп жатыр. Қыздарының қайда, кіммен жүргені жайлы ешқандай дерек жоқ.